Мен оны судың тамшыларынан қызғанып жүрсем, ол қыз жаңбырдың астында қыдырған жақсы көреді екен. Бүгінгі Ұнайым айдарының жұлдызды қонағы актриса 91 тобының клиптарына, сериалына түскен қыз Томирис Ибрахан. Жалпы Томирис, көңіл күй қалай жеттіңіз, бәрі жақсы ма? Керемет, жақсы. Бәрі жақсы, рахмет. Дайынсыз ғой, жігіттердің жылы сөздеріне, ыстық ықыластарына, лебіздеріне? Негізі мен кез келген комплимент айтсам, мен ұялып қала берем, короче. Демек, кез келген комплимент сізге ұнай ма? Иә, ұнайды. Бірақ бүгін максималды объективті түрде сынауға тырысам. Онда 65-тардың подкаттарына дайын болыңыз. Сонымен Ұнайым айдары қонақта Томирис Ибрахан. Жігіттер, бастайық. Эльдар. Менде Томирис подкат емес, сұрақ. Әдемі болып жүруден басқа немен айналысасың? Жауап бергісі келгенше. Сонымен. Көрейік тағы да. Ұнады, Эльдар. Жалғастырамыз ба, Нұрсұлтан? Томирис ханым, сіздің бойыңыздан Томиристің батырлығы ғана емес, сұлулығын да көріп тұрмын. Рахмет, рахмет. Ұнады, иә. Ұнады, Нұрекен қалды. Есет. Томирис, мынандай сұлулығың үшін кімге пара бердің? Мен қателесем, бұндай сұлулықты ақшаға сатып алу мүмкін емес. Ну, пойдет. Болады, болады, иә, болады. Қалды. Мен дайындалып келгенде пойдет деді. Хорошо? Жалғастырайық, Елжан. Маған бәрі менің қыздарым деп. Міне айтам. Томирис, балдардың бәрі саған сұлусың, сұлусың деп жатыр. Сенің ақылды екеніңді тек мен байқадым ба не сонда? Иә, болады енді. Иә, білмеймін енді. Әзірге кішкене ақылды деп тұрмын, қара. Әзірге кішкене кете тұр дейді. Болады қалдыруға әзірге. Елжан қалды. Азамат. Томирис, мен үнемі түнгісін далаға шығып, жұлдыздарды қарап, орын-орында тұрма бақылаймын. Кеше бір жұлдыз таба алмай қалдым, сөйтсем ол міне тұр екен ғой. Жақсы, жақсы. Өте жақсы. Азамат қалды. Рахмет. Өте жақсы деп жатыр Томирис. Нұрбол. Томирис, жалпы ауылдың баласымын. Қыздың қасына келгенде көп сөйлей алмаймын. Сезім жеткізе алмаймын кішкене. Азамат, кешегімді айтып жіберші. Мен өзім айта алмаймын да, просто жеткізе алмаймын. Сүйеді тек байдың қызын, бай ғана мендік сезім саған деген айдама. Мен ауылда тұрғым келеді өзіңмен, ал сенің қалауың қай қала? Айдана! Айдана? Жоқ, бұл өлең арнауы ғой сондай. Томирис деп айтшы. Қалай? Сіз өзіңіз айта алмайсыз ба не маған соны? Азамат, сен өткен жоқсың, бара бер. Давай, давай. Деп кетіп қалсың. Мен өзім айтайын. Жаңа айттым, ауылдың баласымын. Одан да жақсырақ. Сен ауылдағы сүт ұстайтын жалғыз төбе сияқтысың. Сенен кеткім келмейді. Қалай, Томирис, ұнады ма? Жақсы, ұнады, иә. Нұрболға қошемет, Нұрбол қалды. Жалғастырайық, Бексұлтан. Томирис, сен TikTok хаус сериалына түстің. Енді менің хаусыма келін болып түсуге қалай қарайсың? Жақсы, жақсы. Жақсы ма? Ұнады, Бексұлтан. Барлығы қалып тұр, әзірге. Эльдар. Томирис, сенің көздерің базар сияқты. Ішіне кірсем жоғалып кетем. Неге маған қарады? Кете бер деп айтуға ұялып тұрған сияқты. Жоқ, ұнамаса айт, ұнамайды деп. Ұнамады. Ұнамады ма? Қалдырмайды екен бәрі. Жалғастырайық, Нұрсұлтан. Сен кішкене богатыйлау айту керек қой. Сенің көзің Есентай Молл сияқты деп. Иә. Ұнады, ұнады деп. Кішкене богатый аласың, бауырым. Сенің көздерің Ақорда сияқты. Өттім бә, өттім бә? Жоқ. Жоқ, өтпеді. Өтпеді ма? Өтпеді. Алмады, Елжан. Рахмет, жалғастырақ. Қошемет соқпайықшы кәнеке, қаттырақ. Есет. Томирис, сен санау білесің бе? Иә. Онда бүгіннен бастап екеуміз біргеміз деп санай бер. Жоқ, өткен жоқ. Өткен жоқ па, Томирис? Өтпеді. Залдың реакциясынан ақ байқадым өтпегенімді. Жоқ, маған өттің, Есетке қасыма түсті. Рахмет Есетке, қошеметпен шығарып салайық Есетті. Бірден азайып кеттік, байқадың ба? Иә, мені сонда санай алмайды деп ойлап тұр ғой. Жоқ, санай берші деді ғой керісінше. А, сен қателесіп жүріп қойған жоқсың ба қазір? Жоқ, жоқ, өткен жоқ. Азамат. Томирис, сен кирпич телефон сияқтысың, сені сындыру сондай қиын. Кичери. Өтті. Кичери. Жалғастырайық, Нұрбол. Томирис, жаңа айттым, ауылдың баласымын. Күнде кешке шығып, үйге қой түгел келмей қалады да, қой іздеймін. Қой іздеуден жалықпаймын. Бірақ бақытымды іздемеймін. Себебі тапқан сияқтымын. Жақсы, жақсы. Ұнады ма? Тағы бір айналып келіңіз. Базар мазаған десең. Тағы бір айналып келіңіз, қойыңыз табылып қалар десе. Базар деп айтпа, ұшып кетесің, Нұрбол. Рахмет. Бексұлтан. Сіз пештен шыққан жоқсыз ба? Маған кәдімгі ыстық көрініп тұрсыз. Мына бір екен. Томирис қызарды. Аталардың подкаты ғой да. Ыстық. Пештен деген ба? Ескі ма? Иә. Жалғастырайық. Нұрсұлтан. Құрметті Томирис ханым, жалпы ана Италия мемлекетін білесіз, иә? Қандай бренд киімдер, әдемі машина, көлік барлығы сонда шығады. Яғни әдеміліктің символы. Бірақ итальяндықтар білмейді ау деймін, одан асқан сұлулық бар екенін. Ну, былай олай. Жоқ, айтсай, Томирис қорықпасай. Ұнады ма, ұнамады ма? Боливия бар көп қой? Иә, иә, тағы жалғастырып жіберіңіз. Гана. Иә. Гананың халқы де. Гананың халқы аман болсын. Сіздің иә, қалдым ба? Жоқ, қалмадыңыз. А, бол, ұнамадың ба? Бол, бол. Гана еліне тілегі. Ар жақта Эльдар шақырып отыр сені бе? Сізді көргелі көзімнен көзі шықсын. Рахмет Нұрсұлтанға. Азамат. Рахмет. Томирис, біздің үйдегі, яғни менің бөлмемдегі тарақтар бос тұр, бәлкім келіп пайдаланарсың. Сіз түсінбесеңіз, мен ештеңе түсінген жоқ. Мен де түсінген жоқ. Сіз де түсінбедіңіз. Түсіндіріп жіберейін, так. Менің бөлмемдегі тарақтар бос тұр. Келіп өзіңіздің шашыңызды тарап пайдаланбайсыз ба деп тұрмын да. Рахмет, менде де тарақ бар үйде. Менікі андай тарақ, тістері түсіп қалған. Ата тісін шығып тастаған ғой. Жоқ, менде де тарақ бар, кешіріңіз. Бағын жансын, рахмет көп-көп саған. Рахмет. Рахмет Азаматқа, қошеметпен шығарып салайық. Сонымен бізде аяқ асты финал. Финалда Нұрбол мен Бексұлтан. Қазір былай қылайық, Томирис, Нұрбол мен Бексұлтан бір-бір тілектен айтады, бір-бір жылы сөзден айтады. Арасынан өзіңе үздігін таңдап аласың. Келістік қой? Окей. Шеше алмай бара жатсаң, тағы да бір мүмкіндік екеуіне де беруге болады. Келістік па? Жалғастырайық, Нұрбол. Томирис, таныпсың ба? Жаңа ауылда маршрутпен келіп едім ғой. Таныпсың ғой, да? Біздің ауылда жарық жоқ. Екеуміз барып, сенің сұлулығыңмен жарықтандырмадық па? Нұр сыйламайсың ба деп тұрмын ғой. Фонарик деп тұрмын ғой, деп қоймасын. Көрейік сізді. Бексұлтанға бір мені көргісі келіп жатыр, бауырым. Анау міне көретін түгі жоқ міне. Міне қара міне. Дымы жоқ міне. Ол іште бәрі іште, брат. Сонымен бастайық, Бексұлтан. Мен Титаниктағы Джек сияқты батып бара жатырмын. Мұхитқа емес, сені көздеріңе. Өтті. Қайсы деп тұрсың? Томирис енді. Көзіне батып батты дегенде 5-ші қызға айтып жатыр мынау. Да? Иә, мен жарық жоқ деген бірінші рет айттым, мынаны қара сен. Еще сен қара, жарықтандырып ауылдың мәселесін көтерейін түсін. Елдің мәселесін көтеру сенің қолыңда, Томирис. Ойла, Титаник ауыл. Тағы да сізге бір шанс бергім кеп тұр. Тағы бір-бір мүмкіндіктен ба? Иә. Тағы бір-бір мүмкіндіктен, жігіттер. Нұрбол. Томирис, біздің ауылдағы көп бақытты әйелдер сияқты сенің де атың дүкендегі қарыз дәптерде жазылып тұрған қалаймын. Бақытты әйелдер. Ауыл мәселесі, қарызын төлейсің. Бір отбасы тамақтанып отыр солмен. Деп миына нагрузка салып жүрсің. Сол ғой, жарайды. Күте тұрсын, иә? Бексұлтанға мүмкіндік берейік. Бексұлтан! Мына жерге келіп, аянышты болып тұрсың. Егер сұлулық қару болғанда, сен ядерный бомба болатын едің. Ну, жеңімпаз енді. Айқын ба? Айқын сияқты, иә. Кім? Өз аузыңмен айтшы. Ауылдың мәселесі ядерный бомба. Ядерный бомба қаншама адамға зиян келтіреді. Қара сен, елдің мәселесін көтеру, әкімдер істемеген зат сен істеймін түсін, Томирис. Томирис, жаңа ойлан ал. Жоқ енді. Сонымен интрига, жеңімпаз. Томиристі ауылға емес, өзіңе алайын деп жатсың ғой, бауырым. Сол ғой. Мына қазақта айтады, адамның баласы болма, елдің баласы бол дейді. Міне ауылға тиіп. Сонымен Томирис, жеңімпаз. Екеуміз натуре жарысып кеткен жоқпыз, а? Бексұлтан. Ұнай майдарының бүгінгі жеңімпазы Бексұлтан Біләл. Сонымен Ұнай майдарының бүгінгі жұлдызды қонағы болған Томирис Ибрахан. Ауылдан келген жаңа. Ұнай майдарының бүгінгі жұлдызды қонағы Томирис Ибрахан. Қошеметтеріңіз. Рахмет көп-көп, Томирис, келгеніңе. Құрметті көрермен, келесі әнге міндетті түрде лайк басып, репост жасап отырыңыздар. Сахнада Әскербек Баянғалиев интернетке тәуелді жандарға арналады. Кім жанашыр айналар кім досыңа, активностың болмаса сорисың да, саласың жегеніңді, аласың керегіңді, жағдайың да жетеді бір басыңа. Шын бақытты эфирде көрінесің, өмірде көңілсіздеу көрінесің. Күндей боп күлгеніңмен, майкаппен жүргеніңмен, оңашада галочкаңса бегілесің. Интернет сапарында ешкім жоқ қатарыңда, хейтерлар мұңайтады ұйқыға жатарыңда. Біреуге бағалысың, біреудің қалаусың, жасайсың фотосессия аваң үшін. Данатыр жоқ, ешкерге кіргің келмей, подаркаңды ешкімге бергің келмей. Стримда дес бермейсің, лайкты ескермейсің, ұтылсаң ешбір жанға сенгің келмей. Интернет сапарында болсам деп қатарыңда, шашыңды түп бояйсың, блогер атануға айналған жұмысыңа, сатасың туысыңа, жинайсың жұрттан ақша курсыңа. Оу, оу, оу. Желіңнің сапарында, біз жүрген қатарыңда, мені сол мұңайтады, ұйқыға жатарымда. Шын өмір бағалысың, шын өмір қалауымсың, интернет ауру екен адам үшін. Құрметті көрермендер, қошеметтеріңіз қаттырақ, өйткені жанды дауыста Әскербек Баянғалиев, Гүлдана және мына жерде әдемі болып отырған Сәуле. Еркебұлан, рахмет.